Қытай мен ақыш санкциялық соғыс ашса, зардабы Ұлыбританияға тиеді. «Таймс» газеті корольдіктің құпия құжатына негіздеп осындай мақала жариялаған. Бұл әсіресе жартылай өткізгіштер саласына қатысты, себебі ақыш Қытайдың осы тектес тауарларына экспорттық бақылау енгізген болатын. Ал бұл жағдайға Англияда сол тауарлардан қағылғалы отыр. Осы тақырыпты кибер әріптесім Айсана толығырақ зерттеп көрген екен. Сөз берейік, Айсана, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, әріптес. Қайырлы күн, көрермен. Лондон екі алпауыт державаның протекциялық соғысына қатысты өз есебін мен көзқарасын жариялаған. Ол құпия құжат тек елдің премьер-министрі, Германия канцлері және бірнеше министр үшін ғана қол жетімді болған. Алайда ол The Times газетінің қолданысына түскен. Құжатта Англия ірі сауда блоктарына кірмейді және экономикалық қуаты да олардан әлсіз. Сондықтан санкциялық соғыс болған жағдайда корольдік бәрінен көк жапа шегеді деп жазылған. Өйткені Америка өзінің өнеркәсіп саласын қорғап, Қытаймен байланысты үсе, ол еуроодақ елдері сияқты өзін қамтамасыз ете алмайды. Сондықтан Ұлыбритания экономиканың басқа салаларында басымдыққа ие болуы керек делінген. Атап айтқанда, елдің жартылай өткізгіштер өнеркәсібі аталады. Сарапшылардың пікірінше, британдық кәсіпорындар кремний чиптердің 40% Қытайдан алады. Ал ақыштың экспорттық бақылауынан кейін Англия сол чиптерден бас тартуға мәжбүр болады. Ал өзінің жартылай өткізгіштерін шығару үшін ондаған миллиард фунт стерлинг қажет болады. Өткен жазда ақыш жасыл өнеркәсіпке көмек пакетіне 369 миллиард доллар бөлді. Бұл жоба еуроодақ елдері аясында наразылық тудырды. Себебі америкалық өнімдермен салыстырғанда еуропалық тауарлар бәсекеге қабілетті болмай қалады дейді. Сондықтан олар да ақыш пен Қытайдың жасыл технологиялар бәйгесіне қатысатын болды. Бір бүгінге осы, әріптес. Көп рахмет, Айсана.